Қытай коммунистлері Шарқ Түркістанда жолға қойылып отқан аталмыш тәрбиелеш мәркәзлерде ұйғырларның начар шарайыт ва хорлық ішіде яшап отқанлығы дайыр ұшырлар кәнмәкте. 2017 жылы 12-ші айда Үрімчіде лагерге қамалған 37 яшлық Ясын Құрбан қойып беріліп, 2 күннен кейін докторханаға іліп берілген ва фажиалік бір шекілде нәпестен қиналып өліп кеткен. Ясын 2015 жылы анасын хаджға әуеткенлігі себепті тұтылған. Қытай коммунистерінің Ясынға ұқсаш басқа ұйғырларды да бұл лагерлерде зәһәрлеп отқанлығы мәлім. Шарқ Түркістан ұшыр мәркезінің рәйісі Абдужелил Қарқаш Қытайны қаттық айыптап мұндай деді. Ешбір гүнайы болмаған қарындастарымызды зынданға қамап, вәхшилік пен қорлап отқан Қытай коммунистерге ешкімнің наразылық білдірмесігі бір инсандық трагедиясыдыр. Өздерінің мұсылман деп тұрып отқан, әксіше христиан Еуропа дәулеттері ұйғырлар ва Шарқ Түркістанды қолдап, Қытайға наразылық білдірмекте. Мәнфәтін деп Қытай коммунистерге сүкіт қылғанларын тарих кешірмейді. Дәулет телевизиясы болған Канвас каналында Қытай дәулет рәйісі Си Цзиньпин ва оның шумпилалары тоныштырылған үджетлік фильм көрсетілді. 12 декабр қойылған фильмде Қытайның Америка билан болған сауда урышы, Африка ва Еуропаны истилок қилиш планлари ва дунёга ҳукмронлик қилиш қари нити билан бир қатарда Си Цзиньпиннинг ўзига душман бўлган ҳар қандай кишини турлик баҳоналар билан турмага қамоб ўлтирдиганлиги тоништирилди. Уйғурларнинг яна бир сархали Қитой турмаларидаги эғир қийин қистоқ сабабидан ҳаётидан айрилди. Уйғур фаолиятчиларининг маълумотларига асосланганда тонилган динни олим, даъватчи ва табиб Абдусамад Давуд Қытай түрмісті қиын қыстақлар сәбәбілік шейіт болған. Алымның бұй ел ішкінде айда қаза қоғалығы мәлім. Қытай дайырларының ұйғыр алымланы қорлаш үчін чечіні түшіру үтіш ұсылының қолыны ватқалығы ашқарланды. Америк президенті Дональд Трамп Сауди Арабистанның Стамбулдағы бас консулханасына кіріп кеткеннен кейін, жоғалып кеткен Сауди Арабистанлық өктіші журналист Джамал Қашқычи хақындағы жаңа баянатыда, Қашқычының ғайып болуының арқасында Сауди Арабистанның қолы болып қалса, бәк егір жаза тәдбірлеріне жол қойдығанын айтты. Американың Афғанистан алайды әлшісі Залмай Халилзадның Талибан вәкілдері білен қатарды ұшырыш еп бағалыға ашқарланды. Талибанның бұақты елан қыған баянатыға асасланғанда, Халил зат білен Талибанға вәкәлеттен қатар ішқанысының башлығы Шир Мұхаммед Аббас, Стани Кәзей қатарлықла көрішкен, баянатта сөхбәт мәзмоны әққіде мәлімат берілмеді. Әр ішкі тәріпнің Афғанистанға тыныштық еп келіш үшін сөхбәтіні дауымлаштырышқы қошылдығалығыны білдірді.